Биылғы жолдауда экономиканың аграрлық секторына ерекше көңіл бөлінген, ауыл шаруашылығы саласын экономиканың драйверіне айналдыру тапсырылды. Алайда мамандардың ойынша, бұл саланы жаңғыртып жіберетін жалынды жастар жеткіліксіз. Республика көлемінде 3 университет, 31 бөлімшесі бар 27 институт, 7 тәжірибелік шаруашылық, 4 сервистік компания бар. Алайда бұлардың ешқайсында талапты кадрлар шықпай жатыр. Дамудың орнына кергеткен агросекторды тығырықтан шығаратын тек ғылым ғана, дейді академик Ғани Қалиев. Өнімін өндірудің өзі 2 есе төмендеді 90-шы жылдан бері. Жайылымды 100 миллионға гектарлық жақын жайылым жер іске қосылмай жатыр. Суармалы жер 2 есе 30% кеміп кетті. Малдың басы кеміді. Техника тозды. Енді осының бәрін қолдап жолға салу үшін үкіметтің өзінің саясаты ауылға деген тек қана сөзбен емес, іспен қолға алу керек.